Бастық парад қарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Бүгін Сенатта алдағы 3 жылға арналған республикалық бюджет жобасы қаралып жатыр. Құжатта экономиканың барлық саласына қажетті қаражат көлемі айқындалған. Соған сай биылғы бюджет кірісі 10, ал шығыстар 12 триллион теңгеден асады. Ал тапшылық көлемі қанша? Оны дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығатын әріптесім Рауан Мыңбаевтан сұрап білейік. Рауан, қайырлы күн. Алдағы 3 жылдық бюджетте тапшылық көлемі туралы айтылды ма? Марал, қайырлы күн. Алдағы 3 жылдық бюджетте тапшылық көлемі бар. Мәселен, биыл оның жалпы көлемі 1 триллион 364 миллиард теңгені құрайды дейді мамандар. Бірақ бұл былтырғы жылдармен салыстырғанда әлдеқайда аз көрсеткіш дейді. Жалпы, өзіңіз айтып өткендей, биылғы бюджет шығыстары 12 триллион теңгеден асады, ал түсімдер 11 триллион теңгеге жуық, яғни осы арадағы жетіспейтін қаражатты үкімет өкілдері ұлттық қордан немесе басқа да қаражат көздерінен алуды көздеп отыр. Жалпы шығыстардың көлемі биыл әлдеқайда ұлғайған, оның 45% әлеуметтік салаға жұмсалып отыр, 5,4 триллион теңге. Айтап өтерлігі, биыл нысаналы әлеуметтік көмекті алушылардың саны күрт көбейген, соған қатысты бюджеттен тағы қосымша 37 миллиард теңге бөлу жөнінде шешім қабылданған екен. Одан бөлек медициналық көмекті көрсетуге және денсаулық сақтау объектілерінің құрылысын жалғастыруға тағы 24 миллиард теңге жұмсалады. Тағы да бір атап өтерлік жайт, салымшыларға тұрғын үй қарыздарын беруге және салымдар бойынша сыйақы төлеуге қосымша 17 миллиард теңге бөлінеді дейді мамандар. Павлодар және Ақтөбе облыстарының сұранысқа ие суармалы жерлерінің гидромелиоративтік жүйелерін жаңғыртуға да 8 миллиард теңге бағытталады. Бұл, айта кетейін, қосымша бюджеттен бөлінетін қаражат. Осы жайттарға байланысты биылғы бюджет шығыстары едәуір ұлғайтылып отыр. Жалпы, алдағы 3 жылға арналған бюджет жобасы бұған дейін мәжілістің отырыстарында қаралып, міне Сенатқа келіп отыр. Алдағы уақыттарда Сенат депутаттары оған өз ұсыныстарын білдіріп, өзгертулер енгізуі де мүмкін. Әлі бірнеше күн бойы бюджет жобасы қаралады деген сөз. Бүгін Сенаттың қабырғасында бұдан өзге де бірқатар заң жобалары және ел өміріндегі маңызды мәселелер қаралып жатыр. Оның бірі осы нанның қымбаттауына байланысты мәселе. Ауыл шаруашылығы министрі бірқатар осы саладағы мәселелерді атап өтті. Депутаттар неліктен астық нарығындағы ахуал күрделеніп кеткенін түсіндіруді талап етті. Бұл ретте ауыл шаруашылығы министрі биыл еңбеккерлердің аз астық жинауымен байланыстырды. Яғни егін бітік шықпағандықтан шаруалар бағаны қымбаттатуға мәжбүр екенін алға тартты. Бұған министрліктің қолынан келетін шаруа да, қолынан келетін амал да аз екенін атап өтті. Енді алдағы сағаттарда министрдің толық жауабын эфирге беріп, тарқатып айтатын боламыз. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Ақпаратыңызға рахмет, Рауан. Келе байланыста болған әріптесім Рауан Мыңбаев. Нанға қатысты тақырыптарға жалғастырсақ. Павлодар нан-тоқаш комбинаты нан бағасын негізсіз көтерген. Монополияға қарсы орган өкілдерінің хабарлауынша өндірушілер бағаны өзара келісіп алған. Осыған қатысты Павлодар облысына 15 хабарлама жіберілді. Алдағы уақытта нан өнімдерінің құны қандай болмақ? Ал оны негізсіз көтерген жағдайда қандай шаралар қабылданады? Бұл туралы әріптесім Қарлығаш Қайыпбекованың бейнематериалында. Осы апта басында павлодарлықтар таунаны деп атап кеткен асатасының құны 85-тен 105 теңгеге шарықтап кетті. Павлодардың нан-тоқаш комбинаты бағаны өсіруге ұнның қымбаттағаны әсер етті. Ұн таратушылар бір келісін 90 теңгеден босатып жатыр деген. Ал монополияға қарсы орган болса, бағаны өсіруге ешқандай негіз жоқтығын айтып отыр. Осыған қатысты өңірге бірнеше хабарлама жіберді. Онда айтылған ескертулерді қалпына келтіруге 10 күн беріледі. Ал талап орындалмаған жағдайда тиісті шаралар қабылданады. Если субъекты их устранят,
Егер субъект ескертуді қаперіне алып, талапты орындаса, тексеріс жүргізілмейді. Ал сол қалпында болатын болса, онда іс тексеру шараларымен жалғасады. Барлық анықталған жағдайда айыппұл салады. Оның көлемі де әртүрлі. Яғни, негізсіз алынған сома бойынша есептеу жүргізіліп, айыппұл салынады. Нан бағасының өсуі Ақмола облысында да байқалған. Ол жаққа да 5-1-де хабарлама жіберілді. Осы жазда асатасын қымбаттатқан түркістандық өндірушілер болса, 7 миллион теңге айыппұл төлеген. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі астықтың жеткілікті екендігін алға тартады. Нақтысы келесі егін ору науқанына дейін әлеуметтік нан бағасы қымбаттамайды. Қазір оның бағасы 76 теңге көлемінде. Десе де әлеуметтік наннан өзге нан, тоқаш және макарон өнімдерінің құны өсуі мүмкін. Әлеуметтік нанның бағасын көтермей ұстауы отырмыз қазіргі кезде де, ал басқа нанның түрлері жаңағы тоқаштары бар, жаңа әркімнің өзінің ұнататын нандары бар, олардың бағасы енді бұл нарықтық баға, оған біз араласамаймыз. Біздің негізгі мақсатымыз әлеуметтік бұл нанның бағасының көтерілмеуі. Биыл 19 миллион тоннадан астам астық жиналды. Бұл былтырғыдан 2 миллион тоннаға кем. Оған ауарайының қолайсыздығы себеп болған. Көктемнің жаңбырлы болуы мен жаздағы қуаңшылық өнім көлеміне кері әсерін тигізбей қоймады. Алайда нан бағасының шектен тыс қымбаттауына жол бермес үшін азық-түлік корпорациясы мен облыстық әкімдіктер тұрақтандыру қоры үшін бидай мен ұн сатып алып жатыр. Қарлығаш Қайыпбекова, Асхат Құрқойшиев, хабар 24. Қарағанды облысында әлеметтік нан бағасы бірден 5 теңгеге қымбаттады. Осылайша асатасының бір бөлкесі сауда сөрелерінде 75 теңгеден сатылып жатыр. Ал жоғары сұрыпты ұннан жасалатын нан құны шамамен 80-100 теңгеге жеткен. Бұған себеп ұн бағасының өсуі. Жазға атап ыстық пен жаңбырдың болмау салдарынан биыл елімізде астық бітік шықпады. Мәселен, былтыр жоғары сұрыпты бір қап ұн 4000 теңге болса, қазір 5000 теңгенің сыртында. Ал бірінші сұрыпты ұнның әр келісі 108 теңге. Осыған байланысты қазір жергілікті билік әлеметтік нан бағасын сақтау үшін тұрақтандыру қорына бірінші сортты ұнды жинаудың жолдарын қарастырып жатыр. Нан қымбаттады. ХМК «Орион» фирмалары өнімін 88 теңгеден саудалап жатыр. Сондықтан 90 немесе одан да жоғары бағаға сатуға мәжбүрміз. Олай етпесең тиімсіз. Тек бір ғана компания қазір нанды 80 теңгеден сатады. Қарапайым халқа қол жетінді болғандықтан көбінесе соны аламыз. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік компаниясы мен Қарағанды ұн комбинаты екі жақты келісім шартқа отырды. Әзірге 100 тонна ұн аламыз. Әрі қарай қосымша тағы 400 тонна ұн алу көздері қарастырылуда. Осылайша бірінші сұрыптағы ұннан жасалатын әлеуметтік нанның құнын сақтап қалмақпыз. Алғашқыда бағаны тұрақтандыруға бұл шаралары жеткілікті. Бағаның құбылуы, оны мамандар қалай түсіндіреді? Қазір бізбен Алматыдан экономист Мақсат Халық тікелей байланыста. Мақсат Мырза, қайырлы күн. Осы өзіндік құн деген түсінік бар. Кез келген өнімнің құны. Ол неден құралады? Әңгімені алдымен осыдан бастасақ. Қайырлы күн. Сәлематсыздар ма? Өзіндік құннан бастайтын болсақ, жалпы экономикада өзіндік құн деген ұғым бар. Ол туралы әрине ең көп ақпаратты берген Карл Маркс болатын. Көнегіз ағаларымыз кезінде политэкономика пәнінен ол туралы көбірек ақпарат алған болатын деп айтуға болады. Жалпы құн дегеніміздің өзін айтатын болсақ, кез келген тауарының құны оған жұмсалған шығындар арқылы анықталады. Яғни ол сол дайын өнім болғанға дейін, тауар жеті кезеңнен өтеді. Ол алғашқы өңдеу бар, ол қосымша құрал жабдықтар, шикізаттарға кететін шығындар, бөлшектерді әзірлеуге кететін шығындар, сосын оны құрастыруға кететін шығындар. Осы тауарды дайын өнім жасағанға дейін кеткен шығындардың барлығы өзіндік құнды жинақтап береді. Демек, кез келген тауардың құны оны жасақтау мен дайындауға әзірлеуге кеткен шығындардан құралады деп айтуға болады. Мысалға, біз білеміз, үлкен супермаркет желілерінен сауда жасаған кезде чекте НДС деген сөз болады, және қосылған құн салығы 12% деп тұрады. Бұл сол құнды қосқаны үшін салынатын салықтың түрі. Сонда көптеген азаматтар қателесіп жатады, ол салықты бізде төлеп жатырмыз ба деп. Жоқ, оны тұтынушы төлемейді. Ол салықты негізінен сол
супермаркет желіні қожайын деп айту керек. Супермаркет сауда дүкені өзі төлеп отырады. Демек, ол не үшін? Олар аз өзінді құны төмен тауарларды сатып алады да, үстіне құн қосып сатқаны үшін сол құн салығын төлейді. Жалпы құнға байланысты қысқаша осындай кіріспе. Билік бағаны ырықтандыруға қаншалықты әсер ете алады? Сансыз субсидияның өзі бағаның төмен болуын қамтамасыз ете алмайды. Енді тағы да не істелінуі керек деп ойлайсыз? Жақсы, өте орынды сұрақ қойып отырсыз. Жалпы қазіргі таңда осы бізде ұлттық банк инфляциялық таргеттеу дейтін саясатты жүзеге асырып жатыр. Ол неғұрлым барынша инфляцияны мақсатты дәліздің ішінде жыл санап ақырындап ауыздықтау, төмендету болып табылады. Енді осы жылға дейін біз білеміз, инфляция төмендеп келе жатқанын. Өткен жылы инфляция 5,3% болды. Енді осы жылда да біз берілген меженің ішінен асырмауға тырысамыз деп уәде беріп отыр ұлттық банк. 2020 жылдан ары қарай инфляция деңгейін 4%-дің көлемінде ұстап отырамыз деген мақсатты көздейді. Бірақ енді түсіну керек, ол бір ғана ұлттық банк ол инфляцияны төмендету қолынан келе бермейді. Бұған әрине атқарушы билік, үкіметте ұштасқан бірлескен жұмыс жасауы керек. Ал енді үкімет бірінші кезекте сол субсидиялау арқылы көбіне көп бағаларды ұстап тұруға тырысады. Сосын антимонополиялық комитет бар. Ол да егерде қандай да бір шаруашылық жүргізу субъект бағаны тым ешқандай себепсіз жоғарылатып жіберетін болса, онда сұраудың астына алып, оның қандай аргументтерімен негізде бағаны өсіріп отырғандығын қадағалауға алатын жағдайлар бар. Мінекей мемлекеттің қолындағы тетіктері осы. Тағы бір үлкен мәселені айтқым келеді. Бізде енді соңғы уақыттарда тауарлардың бағасының біраз қымбаттағанын байқаймыз, және өсіп келе жатқанын байқаймыз. Оған неге себеп? Жалпы экономикада ұғым бар. Айналымдағы тауар көлемі мен айналымдағы ақша массасының арасында белгілі теңдік болу керек деген. Егер де айналымда ақша массасы артып кететін болса, егер ұлттық банк мысалы қосымша эмиссиялап көбірек ақша басып шығарса, болмаса мемлекет тарапынан зейнеткерлердің зейнетақысы өсірілсе, мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысы өсірілсе, тағы осындай қадамдар жасалынатын болса, онда бұл автоматты түрде нарыққа өзінің әсерін тигізіп, тауарлардың бағасы қымбаттап кетіп жататын жағдайы бар. Сондықтан да бұл жерде бір түсінікке келеміз. Мемлекет осындай теңдікті қамтамасыз етуге ұмтылу керек. Егер де бір жағынан мемлекет қызметкерлері мен осы бюджет сала мамандарының жалақысын арттырып жатса, екінші жағынан айналымдағы тауар көлемінің өндірісін ұлғайту керек. Қосымша өндіріс ошақтары, қосымша завод фабрикаларды көптеп салу керек. Сол кезде арасында теңдік болады да, инфляция қатты өсіп кетпейді. Бағаның орнықты болуына өзінің септігін тигізеді. Міне осындай бір нақты ұсыныс. Бірінші кезекте бағаның тұрақты болуының, өспеуінің ең негізгі кепілі ол ішкі өндірістің күшті болуы, қуатты болуы. Осы бағаны шарықтататын алыпсатарлар сияқты делдал дейміз ба? Бір ғана мысал, ауылда мал сататын шаруа ет келісін 1300-ден әрең өткізеді. Ал қала базарындағы оның құны 2000-нан асады. Базардағы сатушы етті әлгі шаруадан бірден алмайды, арнаулы нүкте бар, содан ғана алу керек. Өздерінің біз түсінбейтін, әрі түсіну мүмкін емес заңдылығы бар сияқты, қара нарық заңдылығы. Демек, шаруа мен тұтынушыға сататын саудагер арасында қаншама делдал жүр. Осыны реттеу неге қиын, неге мүмкін емес? Жақсы, өте орынды сұрақ қойып отырсыз. Расымен де негізгі бағаға қатты әсерін тигізетін осы нарықтағы ойыншылар, делдалдар деп айтамыз. Оя болмаса, егер ол валюта нарығы болса, спекулянттар деп айтамыз. Олар өздеріне әрине бірінші кезекте осы қалыптасқан жағдайды пайдаланып, қолдан кезілген тауардың тапшылығын туғызуға әрекет жасайды. Сол тапшылықтың нәтижесінде ол тауардың бағасын қымбат қып өткізуге ниеттенеді. Сол ойда енді олардың негізгі ойы көбірек табыс тауып қалу. Сондықтан да осы делдалдар өкінішке қарай нарықтағы тауарлардың бағасының тым қымбаттап кетуіне кері әсерін тигізіп жататын жағдайлары бар. Осындай қымбаттап кетуіне әсер тигізіп жататын. Сондықтан бұл жерде әрине негізінен қадағалаушы орган үкіметтің рөлі, жергілікті әкімдіктердің рөлі өте жоғары. Шын айту керек. Расымен де ауылдан ол тауар қалаға жеткенше бірнеше делдардан өтіп, бағасы әбден қымбаттап кететін жағдайлары бар. Бірақ бұл мәселенің шешу жолдары байқалған. Негізі өткен жылдарда Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, жергілікті әкімдіктер
өзара бірлескен үлкен жаңағы жәрменкелер ұйымдастыру, азық-түлік жағынан болсын, ет өнімдерінен болсын, тікелей сол шаруа қожалығының өнімін сол жерге кеп сату, сол бағада сату мәселесін қолға алған болатын. Бұл енді оңтайлы әсерін тигізеді, белгілі дәрежеде делдалдар бағаның қатты асырып жіберуге кері ықпал ететіндей осындай қадамдарды жасаған және жасаса бұл игі іс деп айтқым келеді. Бұндай дүниелерді алдағы уақытта да тиімді пайдалану керек. Сондай ақ жаңағы шаруа қожалықтары өкінішке қарай бізде қара базар нарығында көбінесе сатады ғой, олардың өнімдері аз болғандықтан тікелей үлкен Магнум сияқты ірі сауда орталықтарына шыға алмайды. Сондықтан да бұл жерде тағы да қолайлы жағдай жасау керек. Осы шаруа қожалықтарының мүмкін басын біріктіріп, біріккен кәсіпорындар құру арқылы олардың өнімдерін осындай ірі сауда орталықтарына жеткізу мәселесін тиімді қамтамасыз етсе, онда тауарлардың бағасының жаңағындай қара базар нарығында тым қымбаттап кетпеуіне негіз болады. Осындай тетіктер арқылы басқаруға болады деп айтқым келеді. Әлем нарығында күн сайын құбылып тұр, дамушы елдерге осы алыптар арасындағы сауда соғысының әсері қандай деп ойлайсыз? Жақсы, өте орынды сұрақ. Бізде енді Қазақстан экономикасы шағын экономика ретінде қарастырылады, себебі 18 миллион астанның халқы бар, және де осы 18 миллион халқы тұтынатын тауар ғана қажет. Осы 18 миллион халық тауарларды сатып алатындай ақша көлемі ғана қажет. Сондықтан белгілі дәрежеде қандай да бір сыртқы факторлар, ірі мемлекеттердің арасындағы болып жатқан сауда соғыстары, я болмаса бір-бірлеріне салып жатқан санкциялар, эмбарголар жарияланып жатқан, оның кері салқыны бізге оп-оңай тиіп кетіп жататын жағдайлары бар. Әсіресе соңғы уақыттардағы Қытай мен ақш арасындағы сауда соғысы бізге ғана емес, тіпті Ресейдің экономикасына да кері әсер етіп жатқан жағдайы бар. Ресей рублінің біраз тұрақсыздануына септігін тигізді өткен уақыттарда, және де ол белгілі дәрежеде біздің теңгенің де құбылуына өзінің септігін тигізді деп айтуға негіз бар. Ал енді әрине түсінікті жағдай, егер теңгеміз көбінесе құнсыздана бастайтын болса, біздегі кәсіпкерлердің мейлі ол сырттан тауар алып келмей қойсын, импорттық тауар болмаса да, басқа теңге құнсызданып жатыр, доллар өсіп жатыр, сондықтан да мен тауарымды қымбат сатам деген бір желеу бар, жебеу бар. Соны желеу алып алады да тауарларын қымбаттатып жататын жағдайлары бар өкінішке қарай. Сондықтан да бұл енді макроэкономикалық фактордың әсері деп айту керек. Яғни сыртқы құбылыстардың, экономикалық факторлардың біздің ішкі нарыққа әсері осындай көрініс табады жанама түрде. Жауабыңызға үлкен рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған экономист Мақсат Халық. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбеде әлеуметтік нанның бағасы өсті. Қаладағы үш бірдей нан бөлкелерін шығаратын ірі компания өнім құнын көтерген. Бүгінде бір бөлке 81 мен 85 теңгенің аралығында сатылуда. Әрі үлкен сауда орындарында 1 теңге, ал шағын дүкендерде 7 теңгеге дейін қосылып отыр. Алдағы уақытта жағдайдың қалай болатынын болжау қиын, дейді мамандар. Бұдан бөлек өңірде бидай құны да өскен көрінеді. Биылғы жаздың аптап ыстығынан шаруалар жылдағыдан қарағанда аз өнім алған болатын. Мәселен, былтыр облыс бойынша 512 мың тонна астық жиналса, биыл 380 мың тоннаны құрады. Орташа түсім дән себілген алқаптың әр гектарынан 8 центнер болғанымен кейбір аудандар одан да төмен өнім алды. Дегенмен тыңайтқыштар бөлініп, күзгі жиындарым кезінде арзандатылған дизель отыны да берілді. Бұл астық көлем әрине былтырмен жылмен салыстырғанда төмен, бірақ осы жылдың жағдайына қарағасын бұл жәмен көрсеткіш деп айтамыз. Себебі биыл шілде айында нағыз жаңағы дән дақылдарға керек кез. Сол шілде айында бізде ауа температурасы 40 градустан төмен болған жоқ, және осы айда жаңбыр болмағандықтан байланысты астықтың өнімі төмен болды. Шығыс Қазақстан облысында жуық арада нан бағасы 5 теңгеге жоғарылауы мүмкін. Қазір өңірдегі наубайханаларда кіріс азайған. Өйткені олар онда бұрынғыдан 20-25 теңгеге қымбатқа сатып алып отыр. Ал бұның соңы асатасының қымбаттауына кеп соғатын анық. Жалпы сарапшылардың пайымдауынша, бұл жағда елдегі бидай құнының шарықтауымен де байланысты. Дегенмен облыста егін бітік шықты деуге негіз бар. Аймақта қамбаға биыл 900 мың тонна дәнді дақыл жиналды. Бұл өткен жылғыдан 120 мың тоннаға артық. Алайда ел бойынша егістіктің нашар болуын алаңдаған диқандар әзірге әліптің артын бағып, астықтарын сатуға асығар емес.
Жарнамадан кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Аптаның басында Ертіс өңірінде әлеуметтік нанның бағасы бірден 20 теңгеге қымбаттады. Облыс тұрғындарына Семиреченский немесе Тау нан аталатын қалыпты өніммен Павлодардың нан тоқаш бұйымдары комбинаты қамтамасыз етеді. Әдеттегі 90 теңгенің орнына асатасы тұрғындарға 110 теңгеден ұсынылды. Артынша ірілі ұсақты наубай ханалар да бағаны негізсіз көтере бастады. Тиісті органдар қазір тексеріс жүргізіп жатыр. Демек, нанның бағасын қазақына көтергендер анықталады. Ал жергілікті атқарушы билік қымбатшылыққа жол бермеу үшін шұғыл шараларды қолға алды. Айтуларынша, тұрақтандыру қорына ұнның жеткілікті мөлшер алынған. Дегенмен, жағдай өзгеруі мүмкін. Өйткені бидай мен ұн нарығы әлі де тұрақсыз. Ертіс өңірінде астықтың түсімі жаман болған жоқ. Қазір күзгі жиын терін аяқталып, алтындан қамбаға құйылған кез. Биыл шамамен 565 мың тонна астық алынды. Биыл жалпы 823 мың тонна астық жиналды. Соның ішінде бидайы 565 мың тонна дей бидай жиналып атыр. Бізге облыс бойынша керегі нан, он жасауға, оннан әрине нан істеуге бір 105 мыңдай бидай керек, жақсы бидай, үшінші кластық. Ол енді мен айталам, 100%-ға біз облысымыз бидаймен, бидайымыз бар. Ия, астық бар, бірақ бағасы өткен жылдармен салыстырғанда 2 есе қымбат. Бір тоннасы шамамен 82 мың тенге тұрады. Оның өзінде шаруалар астықты элеваторға тасуға асықпай, қоймаларда сақтап отыр. Мәселен, сыйымдылығы 30 мың тонналық мына элеватор әзірге бос тұр. Крестьяне заняли позицию. Шаруалар әліптің артын бағып, бағаның көтерілуін күтіп отырған сыңайлы. Өйткені біздің астыққа қызығатын шетелдік компаниялар мен кәсіпорындар өте көп. Олар үлкен көлемде сатып алып, экспортқа шығаруға тырысады. Бұл жұмыс істеп тұрған диірмендерге кесірін тигізеді. Ұн тартатын ірі диірмен кешендері қазіргі нарық ұсынған бағаға бәсекелес бола алады. Ал шағын диірмендердің ісі алға баспай тұр. Бидай тапшы. Привезли сегодня КамАЗ пшеницы. Бүгін бір КамАЗ бидай әкелді. Біз оны диірменнен өткізіп тастадық. Ал ертеңге шикізат жоқ. Демек жұмыс тоқтайды. Мұның немен байланысты екенін біле алмай тұрмын. Ертеңгі күнді болжай алмаймыз. Міне, ұн нарығында осындай жағдай. Өткен аптада бірінші сұрыпты ұнның бір келісі 80-82 теңгеден босатылған. Диірмен басшылығы бағаны дүйсенбіден бастап 100 теңгеге көтеруге тура келгенін айтады. Жоғарғы сұрыпты ұнның келісі қазір 112 теңге тұрады. Осының салдарынан нан бағасы шарықтады. Бірінші болып Павлодардың нан тоқаш комбинаты бағаны көтерді. Таунан немесе Семиреченский нанының сатып алу құны 85-тен 105 теңгеге көтерілді. Цена килограмма. Бір келі ұн мен бір бүлке нан бағасы бірдей болу керек. Тепе-теңдік деген ұғым бар, одан қашып құтыла алмаймыз. Ауыспалы шығындар нан бағасының 50%-ын құрайды. Міне осындай жағдай. Оларсыз нан пісіре алмаймыз. Аймақтағы ең ірі Ертіс агро ауыл шаруашылығы кооперативіне 40-тан аса шаруашылық топтасқан. Облыста өсірілетін астықтың 20%-ы оларға тиесілі. Кооператив басшысының сөзіне сенсек, жаңа астықты ешкім сатып жатқан жоқ. Шаруашылықтар өнімді кептіріп, өңдеумен айналысу үстінде. По всем технологическим параметрам минимум 2 месяца. Барлық технологиялық параметрлерге сәйкес астық кем дегенде 2 ай бабына келуі керек. Қазір бидай оруды толық аяқтадық. Кейбір майлы дақылдар қалды. Астық науқанын аяқтағаннан соң біз өнімді қоймаларға, элеваторларға тасимыз. Бұған бір айдай уақыт кетеді. Содан кейін барып сатуға кірісеміз. Жергілікті атқарушы билік қазір нарықтағы нан тоқаш бұйымдарының бағасын реттеумен айналысып жатыр. Облыстың тұрақтандыру қорына бірінші сұрыпты ұнның 1000 тоннасы алынған. Бірінші сұрыпты ұннан жасалған нанның бағасы ол жаңағы Павлодар нан комбинатының кесерінен деп отырам, өйткені олар өзінің нанның бағасын 20 теңгеге көбейтіп отыр. Соны енді жаңағы монополияға қарсы комитеттің департаменті осы біздің Павлодар облысы бойынша қазір қарап жатыр заңдылығын сол. Бізде жаңағы бағаны тұрақтандыратын механизмдер бар. Ол жаңа өзіңіз білесіз стабилизационный фонд деген бар. Фонд деген бар, оған біз 1000 тоннадан аса 11-ші сұрыптық онды сатып алдық. Сондықтан баға өспейді нанның 80-85 теңгеден болады дейміз. Әлеумет
әлеуметтік нан дегеніміз қандай нан? Неліктен ол әлеуметтік маңыз бар азық түліп түрлеріне жатады? Біріншіден, оның салмағы 500-550 грамм болуы қажет. Бірінші сұрыпты ұннан еленіп, төрт бұрышты қалыпта дайындалуы керек. Жергілікті билік таунан дегендей белгілі бір нанның атауына байланудың міндет емес екенін айтады. Өйткені мұндай нан түрін қазір қаладағы барлық наубайханалар пісіреді. Тек халыққа түсінікті болу үшін әлеуметтік деген мынандай жазба ілінуі тиіс. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодардан. Қостанай облысындағы ірі диірмен кешеніне астық сатып алуға 150 миллион теңге бөлінді. Бұл өндірісімен айналысатын кәсіпорын, наубайхана және әкімдік арасында жасалған үш жақты меморандум аясында жүзеге асып отыр. Диірмен жыл бойына ұнның келісін 94 теңгенін асырмауы тиіс. Осылайша аймақта нан бағасын тұрақтандыру мақсаты тұр. Қостанайда бөлке нанның бағасы 83 теңгеден аспайды. Оның құнын тұрақты түрде ұстап тұру мақсатында жергілікті биліктің наубайханаларымен жасаған келісімі бар. Соған сәйкес диірмен кешенінен ұн нан өндірушілерге нарықтағы бағадан арзанға өткізіледі. Онды наубайханаларға келесі 94 теңгеден жібереді. А наубайханалар нанның бағасын өндіруге 80 теңгеге дейін өндіруге тиіс. И мына дүкендерде 83 теңгеден сатуға тиіс. Бұл қойманың сыйымдылығы 10 мың тоннадай ұн сақтауға жетеді. Қазірдің өзінде диірмен кешенінің нан өндірушілерді 3 ай мерзімдік шикізатпен қамтуға қауқары бар. Меморандум аясында ай сайын наубайханаларға 650 тонна ұн жіберіледі деп келісілді. Осы орайда кәсіпорынға бір жылға қаражат бөлінген. 150 миллион СПК табылып берген, сол 94 теңге. Қалай ұстаймын, соны білмеймін. Хотя бы жаңа жылдан кейін көреміз. Бидайдың сапасы биыл онша емес. Сосын 50% урожай науқан дегенде алмай қалды. Ал мынау наубайхана ұн бағасының ауытқуына қарамастан нанның құнын өз есебінен ұстап келеді. Бір бөлке асатасын 79 теңгеден саудалайды. Күніне 1000-ға жуық нан пісіреді. Алайда бағаның өзгеріссіз қалатынына кепіл жоқ дейді наубайхана өкілдері. На протяжении последних где-то месяца бізге күнделікті бірінші сұрыпты 1 тонна ұн қажет. Соңғы 2 ай ішінде оның бағасы апта сайын 2-3 теңгеге көтеріліп келеді. Одан бөлек маргарин және басқа да шикізат түрлері қымбаттап жатыр. Жалпы азық-түлік тауарларының 13 атауы бойынша бағаларын бастапқы деңгейіне түсіру үшін әкімдік тауарлық интервенция жүргізді. Солар облыстағы 120 дүкенге шығарып, нарықтағы бағаны ұстауға әрекет жасап. Қостанай, хабар 24. Қостанай облысында егін орағы аяқталды. Диқандар ел қамбасына 3 миллион тоннадай астық құйды. Бұл былтырға қарағанда 2 миллион тоннаға кем. Гектарынан орташа есеппен 7,6 центнер өнім алынды. Қамбаға құйылған ел ырысы бидайдың 68% үшінші классқа жатқызылады. Ал майлы дақылдардың жиын терімі жалғасып жатыр. Алқаптардан рапс, зығырдың жартысынан көп жиналды. Естеріңізге сала кетсек, жазғы аптап ыстықтан облыстағы 74 мың гектар алқап күйіп кеткен. Бүгінде жүздеген шаруа сақтандыру төлемақысына қол жеткізген. Азық-түлік келісім шарт корпорациясы акционерлік қоғамы, яғни сатып алу бағаларын жариялаған 3-ші класс бидайға, 3-ші классқа олар 70-75 мыңға дейін жетеді, 76 мыңға дейін. Бірақ ауыл шаруашылық тауар өндірушілер өз бидайларын және сатуға бүгін күнге асықпайды, өйткені бағаның көтерілуін күтуде көбісі. Осы астық нарығындағы бағаның тұрақты емес, әлі қалыптасқан жоқ. Нанның қымбаттауы қант бағасының көтерілуіне ықпал ете ме? 14 мың гектарға қант қызылшасын себетін аймақта баға тұрақтылығын сақтау үшін қандай шаралар қабылданды? Өңірдегі меншікті тілшіміз маңызды мәселеге үңіліп көрді. Облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы күн сайын әлеуметтік маңызы бар азық-түлікке мониторинг жүргізіп отырады. Сала мамандарының айтуынша, өңірде қант бағасы көтерілмеген. Облыс әкімінің қаулысы негізінде 2019 жылға қанттың ең төменгі бағасы бекітілген болатын. Осы жылдың 4-ші 90-да қант құны 243 теңгеден аспауы тиіс. Біздің өңірде қант қымбаттаған жоқ, арзандады. Өткен жылмен салыстырғанда 5-7 теңгеге төмендегені байқалады. Қала тұрғындарының пікірінше дүкендерде қант бағасы әртүрлі. Мәселен, ірі орталықтарда арзандау болса, шаһар сыртындағы сауда орындарында сәл қымбатырақ.
Дороже был, сейчас подешевел. Бұрын қымбат болатын. Қазір арзанда да үйіміздің жанында дүкен бар. Онда 200-300 теңге көлемінде сатылады. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлікке жататын қантқа сұраныс жоғары. Отандық өнім тұрған сөреден адам қарасы арылған емес. Жаз мезгілінде Талдықорғандағы сауда орталықтарында қанттың әр келсе 200 теңгеден саудаланған болатын, ал қазіргі құмшекердің құны 175 теңге. Тауар бағасының тұрақты болуы немесе өсуі өнім өндірушілердің жұмсаған шығынына байланысты болмақ. Осы жылы Алматы облысында 14 мың гектар алқапқа қант қызылшасы себілді. Бүгінгі күнге дейін соның 3-тен 1 бөлігі жиналды. Зауыт тәтті түбірдің әр тоннасын 8 мың теңгеден қабылдаса, мемлекет 10 мың теңге субсидия беріп отыр. Жиналған өнім қазір өңделе бастады. Оның бағасы туралы айту әзірге ертерек, дейді зауыт директоры. Қазір бәрі қымбаттап жатыр. ГСМ да, жанармайдың өзі қымбат. Басқа біздің сайман құрал-саймандарымыз қымбаттап кетті. Шетелден алатын құралдар бар, олар да қымбаттап кетті. Сондықтан оны қазір енді нақты осындай уақытта мынандай немен істеуге болады деп айту қиын. Өткен жылы облыстық тұрақтандыру қоры 200 миллион теңгеге 1170 тонна қант сатып алған болатын. Қоймаларға сақталған тауардың тең жартысына жуығы өткізілді. Өткен жылы қантты 215 теңгеден саттық, ал осы жылдың басынан бері 500 тоннасын 190 теңгеден нарыққа шығардық. Жыл соңына дейін 180 теңгеден өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы жылы облыстық тұрақтандыру қоры 2000 тонна қантты сатып алмақ. Отандық өнім құмшекер қымбаттай бастағанда сауда орындарына жеткізіліп, баға тұрақтылығын қамтамасыз етпек. Жалпы өңірде биыл 600 мың тонна тәтті түбір жиналып, 50 мың тонна қант алу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Ақтөбенің тұрақтандыру қорына 2000 тоннаға жоқ көкөніс өнімдері жиналды. Бұл қыс мезгілінде базардағы бағаның өзгермеуіне оң әсер етпек. Себебі қоймаларға сақталған көкөніс түрлері мол. Мәселен, жылдағы қарағанда картоп 400, ал қырыққабат 20 тоннаға артық жиналды. Бұдан өзге облыстық тұрақтандыру қорында жергілікті жерде өсірілген пияз және сәбіз бар. Биыл шаруа қожалықтарынан көкөніс сатып алу үшін жергілікті бюджеттен 80 миллион теңге бөлінген. Бұдан өзге мол көлемді бірінші сұрыпты ұн, өсімдік май және қан сақталған. Алдағы уақытта күріш және қарақұмықпен толықтыру жоспарда бар. Бұл азық-түлік өнімдері 90 мен наурыз айлар аралығында саудаға шығарылады. Баған тұрақтандыруға әрине әсері болады. Бұл өнімдерді біз фьючерстік келісім шарттар арқылы алдын ала ақшасын төлеу арқылы сатып аламыз. Арзан баға мен сосын қоймаға салғаннан кейін маусым аралық кезеңде 5 айды қыс маусымында қаладағы өзіміздің шағын базарлар бар, әлеуметтік магазиндер, желілер бар, солар арқылы нарықтық бағадан 15-20% төмен бағамен сатылады бұл өнімдер. Ақшта жүгері мен соя фьючерстері қымбаттап жатыр. Оған күннің күрт суытуы себеп. Оңтүстік Дакота штатында егіс алқаптарын қар басып қалғандықтан фермерлер шығын көлемін есептей алмай әлек. Ал сарапшылардың пайымдауынша, биыл жүгері өндірісі 4 миллион тоннаға, ал соя 1 миллион тоннаға дейін қысқаруы мүмкін. Мамандар бағаның қымбаттауына ақш пен Қытай арасындағы сауда соғысына қатысты келіссөздердің де әсер еткенін айтады. Алдағы айда Ресейде тағы да азық-түлік қымбаттайды деген болжам бар. Жылдың аяғына дейін бағалар 3,5%-ке өседі, дейді сарапшылар. Экономистердің айтуына қарағанда, әсіресе жұмыртқа, қант пен құс еті қымбаттайтын көрінеді. Биыл Ресейде азық-түлік бағасы орта шамамен 1,7%-ке өскен. Бөлшек сауда компаниялары қауымдастығы өкілдерінің айтуынша, жұмыртқа мен құс етінің бағасы жемнің қымбаттауынан өссе, қант бағасына жанармай құны мен өндірістік шығындардың артуы әсер еткен. Ал енді сүт өнімдерінің бағасы 1,10%-ке шарықтайтын түрі бар. Бұған Ресейде екі бірдей өнім сапасын бақылау жүйелерінің енгізілуі себеп секілді. Қараша айынан Меркурий атты электронды ветеринарлық сертификациялау жұмысын бастаса, шілде айынан бастап сүт өнімдерін таңбалау бойынша тәжірибе өтіп жатыр. Бұл салада бақылау күшейгендіктен кәсіпкерлер қосымша шығын жасауға мәжбүр. 10%-тің тек 1-2% ғана техникалық шығындар, қалғаны қазір жағдайға байланысты бағаның өсуі. Бұл ресейлік өндірушілердің шектен шығуы емес, нарыққа тәуелділігі дер едім. Қаржылық зерттеулер агенттігінің сауалнамасы бойынша ел тұрғындарының 3-тен 1 бөлігі соңғы 2 айда ет пен сүт өнімдері қымбаттағанын байқаған. Оған әсіресе 60 жастан асқан кісілер мен табыстары орта деңгейдегі төмен азаматтар наразы.
Из продуктов питания наиболее ощутимо подорожало мясо. Азық-түлік арасынан ет пен ет өнімдері ең көп қымбаттаған. Осыған байланысты халық қаражатын үнімдеуге мәжбір. Біз әртүрлі тауарлар мен қызметтердің бағасын қадағалап жүрміз. Ал бұл бүкіл халық тұтынатын өнімдер болғандықтан, әрбір адам бағалардың қалай өзгерген сезе алады. Есеп палатасы азық-түлік бағасының өсуіне өз алаңдаушылығын білдірген. Биыл ауыл шаруашылығында мол өнім жиналғанына қарамастан, алма, пияз, сәбіз, күріш, ұн мен қаранан қымбаттады. Осыған байланысты сарапшылар тұрмысқа ең қажетті өнімдердің бағаларын реттеу, яғни белгілі бір деңгейде қалдыру мүмкіндігін қарастырып отыр. Алайда мемлекеттік деңгейде осындай шараларды қолға алу әлі жоспарда жоқ. Жансұлу Дүйсенәлі, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей. Беларусь Республикасы нарықты қатаң бақылауда ұстайды. Дүкен сөрелеріндегі бағаны қадағалайтын бірден бірнеше мемлекеттік басқарма бар. Заң бұзғандарға айыппұл салынады. Оған құлақ аспаса, заңды белден басса, кәсіп жабылады. Тілші материалы. Беларусьтегі баға саясаты үкімет бақылауында. Елдегі сауда министрлігі азық-түлік бағасын белгілеуді сауда жүйелеріне тапсырғалы бері. Билікті сынаушылар сап тыйылды. Наразылық танытқан тұтынушылар саны да азайды. Өйткені әлгі қадамнан кейін бағаның қымбаттауы 0,5%-ке төмендеген. Ет, сүт, нан секілді өнімдер тіпті 1,5 есеге арзандады. Ценовое регулирование осуществляется в основном по двум механизмам. Біздің елде бағаны реттеу екі механизм бойынша жүзеге асады. Біріншісі, тауардың құнын кәсіпорнынан белгілеу, әсіресе әлеуметтік тұрғыда қажетті өнімдерге. Екіншісі, алып сатарлардың үстемесін қатан қадағалау. Министрліктің ережесіне сай ол 30%-ден аспауы тиіс. Осылайша монополияға қарсы реттеу және сауда министрлігі мөлшерлі шекті белгілеп, дүкендерден сол бағаны ұстауды талап етті. Жүргізілген тексерулер бойынша кәсіпкерлердің басым бөлігі осы ережеге бағынып отыр. Дегенмен бағаның негізсіз қымбаттату деректері де тіркелді. Ол көкөніс пен жеміс-жидек саудасында. Бұл қажетті өнім бағасының өсуі зейнеткерлер мен табыс деңгейі төмен отбасылардың қалтасына ауырлық салған. Регулировкой цен могут заниматься местные исполкомы. Бағаны жергілікті орындаушы комитеттер қадағалай алады. Ал министрлердің кеңесі бойынша азық-түлік бағасына белгілі меже қойылады. Егер сауда орындары бұл заңға бағынбаса, министрлік іске қосылады. Мониторинг жүргізіп, бағаның қымбаттауына шектеу қояды. Соңғы 10 айда заңға қайшы әрекет еткендердің 70%-ы нарықта алаяқтыққа барғандар. Мәселен, химия заттарының маркасын өзгерту. Кәсіпкер Беларусьте заңсыз өндірілген өнімді Германияда жасалған маркасымен сатып келген. Айта кетейік, бұндай заң бұзушылық үшін жауаптылар 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Жансұлу Дүйсенәлі, Алексей Радионов, Константин Никаноров, Хабар 24, Минск, Беларусь. Елімізде балық және балық өнімдері де қымбаттады. Себебі отандық өндіріс 20%-ке төмендеген. Жыл басынан бері 16 мың тонна өнім өндірілді. Экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мерей, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Иә, Қазақстанда тұтынушылар сұранысы айтарлықтай, әзірге олқылық импорт үлесінен толтырылып отыр. Армысыздар. Елімізде 6000 тонна өнделген балық өндірілді. Кәсіпорындарда өткен жылғы өндіріс 7000 тоннадан асқан. Демек, көрсеткіш 23,13%-ке азайып отыр. Әлі де ішкі сұраныш, ішкі импорт үлесінен толықтырылды. Биыл елге 25,15 мың тонна балық өнімі сырттан әкелінген. Отандық өнім үлесі азайғандықтан бағада еселеніп келеді. Бір жыл ішінде тірі балық 15%-ке қымбаттады. Нарықтағы орташа баға 756 теңге. Атырау мен Алматыда 1000 теңгеден асады. Тұздалған балық 17%, құтыдағысы 10%-ға қымбаттаған. Өзге де ақпараттар жөнінде 2020 жылы онлайн несие беретін компаниялар ұлттық банктің бақылауына өтеді. Бүгінде елімізде осындай қарыз алуға құмартқандар көп. Жыл басынан бері 3,19 триллион теңге қарыз рәсімделген. Бұл былтырғыға шаққанда 23%-ке арттық. Төлеу мерзімін кешіктіруде жиілепті. Мамандар жарнамасы жер жаратын қарыздың өсімін жария етті. Белгілі болғандай, мұндағы жылдық мөлшерлеме 700%. Ал екінші деңгейлі банктерде 21,13%-ке
аспау тез. Сонда онлайн несе берушілердің жеке борштар бойынша мөшерлемесі банк тегінде 56%-ды қырауға міндет. Бүгінге дейін Казфинте қауымдастығына мүше 16 онлайн несе компаниясының 4-теу ғана үстеме төлемдер туралы толық ақпарат беріп отырған. Олар 100 мың тенгелік неседен бір айда 60-63 мың тенге табыс көріпті. Қазақстандағы компаниялардың 93%-ы сыртқы кибер қауіпқа душар болады. Әсіресе фишинг пен шифрлаторлар тымыды аумағын алғанда біздің елде кең тараған. Бизнес үшін спам мен қатерлі бағдарламалық құрылғылар қауіпті. Халықаралық антивирусты ұйым жүргізген зерттеуге сай компаниялар ақпараттық қауіпсіздікті қамтуға мүдделі. Респонденттердің 96%-ы қатерлі бағдарламалардан сақтану үшін антивирустарды қолданады. Сондай-ақ бағдарламалық құрылғыларды жаңартуға көңіл бөліп, оперативтік желіге қосылған сыртқы құрылғыларды қадағалайды. Заманауи қорғаныш жүйесін орнатқан ірі компаниялар да бар, зерттеуге елдегі 250 желілік әкімші мен IT директорлар қатысқан. Елімізге келген туристердің саны жаңаша есептелетін болады. Қазір Қазақ туризм ұлттық компаниясы жаңа қосымша әдістемені сынауда. Мамандардың айтуынша, бұдан былай шетелдік меймандардың нақты бағыттары лезде анықталады. Мұндай ақпараттарды мобильді операторлар ұсынады. Технология арқылы туристердің жынысы, жасы, тіпті елге қанша күнге келгенін де анықтауға болады. Бірақ деректер еш жерде тіркелмейді, ал қолданыстағы тәсіл қажетті анықтамалармен толық қамтымаған. Әзірге белгілісі ақпараттар интерактивті веб-интерфейс арқылы диаграмма, график, кесте түрінде жарасалады. Оны туристік нарықтық барлық қатысушылары пайдалануға құқылы. Келер жылы қара алтын баррелінің орташа бағасы 60%-ке, 2023 жылы 55%-ке төмендейді. Халықаралық қаржы қорының болжамы бұл. Жыл басынан бері шикізат құны 5,15%-ке, көміртегі 13%-ке түсті. Сарапшылардың пікірінше, ОПЕК қатысушылары өз міндеттерін түгелдей орындауға құлықсыз. Қордың болжамы әркез орындала бермейтінін де айта кетейін, дегенмен мұнай саласының өкілдері бағаның төмендейтініне күмән келтірмейді. Қазақстан қор биржасындағы доллардың орташа бағамы 389 теңге 91 тиынды құрайды. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей, жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жастар неге ауылды жатырқайды? Студент көкейіндегі сауалдың жауабын табуға Қызылорда облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы белсенді. Олары бір топ болашақ ауыл шаруашылығы саласының мамандарын арнап, жаңғырған ауыл республикалық жобасы аясында Сырдария ауданының Бесарық ауылына саяхат ұйымдастырды. Шара барысында жас буын облыстағы іргелі шаруашылықтардың бірінің жұмысымен танысты. Бұл кәсіпорын күріш өндіріп қана қоймай, ет, сүт өнімдерін дайындап, құрылыс материалдарын да шығарады. Соңғы 12 жылдан бері шаруашылық табысының 10-15%-ын, яғни 300 миллион теңгедей қаржысын ауыл әлеуетін көтеру мақсатындағы шараларға жұмсаған. Бүгінде Бесарық Сыр өңіріндегі қаладай гүлденген ауылдардың біріне айналып үлгерді. Жастарға үлкен өнеге тәрбие көрсетіп жатырмыз. Бізде қазір комбайн айдауға нелерге жастар келіп жатыр. Қызығады, осылай болсам деп енді армандайды ғой енді. Кім біледі, бұлардың арасынан жақсы кәсіпкер шығып кетуі мүмкін. Мне понравилось сегодняшний день. Маған барлығы ұнады. Табысты еңбек етіп, ауыл тұрмысының жақсаруына, көркеюіне үлес қосқан азаматтарға айтар алғысымыз шексіз. Менде болашақта соларға ұқсап, туған жерімді ауылды гүлдендіруге атсалысқым келеді. Елімізде 100 жаңа есім жобасы жалғасуда. Жалпы бұл санатқа кіруге кімдер лайықты? Олар өзгелерден қандай қарымға білетімен дараланады? Жалпы жобаға лайықты есімдер қалай анықталады? Өзде 100 жаңа есімге енген журналист Махабат Есен осы сұрақтар төңірегінде оймен бөлісті. Алматыдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен кездесіп, шеберлік дәрісін өткізді. Журналистің айтуынша, жастар өмірде белгілі бір жетістіктерге жеткен, әр күнін жеңіске жетелетін іскерге арнайтын өнерлі, жеті қырлы, бір сырлы адамдарды үлгі тұту керек. Қазір өзі бюро 100 жобасына жетекшілік етеді. Ұйым мақсаты елімізде ерекше қабілеті бар еңбексүйгіш жандарды табу. Активно действовать.
Ақмола облысында 30 жастағы азамат Қопа өзеніне батып кете жаздады. Абырой болғанда құтқарушылар дер кезінде көмекке келді. Ақтөбе қаласында да құтқару операциясы сәтті аяқталды, бірақ бұл жол үшін құрға құлап кеткен жылқы құтқарылды. Ал Алматы облысында ауылдық дүкендерге қарақшылық шабуыл жасаған ұйымдасқан қылмыстық топ ұсталды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Көкшетау қаласында құтқару операциясы сәтті аяқталды. Құтқарушылар отряды Қопа көліне батып кете жаздаған 30 жастағы азаматтың өміріне араша болды. Оның жанында қайықтың ішінде әйел адам мен екі бала болыпты. Олар жағадан алыс жерге жүзіп кетіп қайта орала алмаған. Қазіргі уақытта азаматтардың денсаулық жағдайы жақсы. Поступило сообщение о том, что ер азамат қайықтан құлап кетіп белгісіз бағытқа жүзіп кеткен. Оқиға орнына құтқарушылар отряды дереу жетті. Іздеу жұмыстарының нәтижесінде тұрғын көлдің жағасынан табылды. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Алматы облысында ауыл дүкендеріне қарақшылық жасауға қатысы бар қылмыстық топтың жолы кесілді. Топтың құрамында қазіргі уақытта қамауда жатқан 6 адам болған. Құрықталған күдіктілердің ең үлкені 30 жаста, ал ең жасы 24 жастағы жігіт болып шықты. Олардың ешқайсысы бұған дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған. Қылмыстық топ мүшелердің шетел азаматының өліміне қатысы бары да анықталды. Аталған қылмыстық топ 20 жасар Өзбекстан азаматының өліміне қатысты екендігі дәлелденді. Бұл тартпас айғақ ретінде қылмыстық істің материалдарына қаза тапқан азаматқа атылған шолақ мылтық тіркелді. Сонымен қатар, күдіктілер Талғар ауданында орын алған екі қарақшылық шабуылға қатыстығы анықталып отыр. Бүгінгі таңда аталған топтың 6 мүшесі уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Павлодар қаласындағы түнгі өрт тұрғындарды әбігерге салды. Қызыл жалын көп қабатты үйдің 8-ші қабатында болды. Мамандардың айтуынша, өрттің түнгі уақытта болуымен пәтер есігінің жабық болуы қиындық туғызды. Салдарынан 27 жастағы азамат зардап шекті. Ол уланып қалды. Сондай-ақ 11 жастағы қыз бала уланып шошып қалған. Айта кетейік, бұл соңғы бірнеше тәулікте тіркелген 2-ші ірі өрт. Ориентировочная площадь 8 квадратных метров. Қызыл жалын 8 шаршы метр аумақты шарпыды. Пәтердің темір есігі жабық болды. Оны бұзып кіруге мәжбүр болдық. Пәтердің қожайыны үйдің ішінде болған. Оны сыртқа шығардық. Өрт салдарынан 3 адам зардап шегіп, 25 адам сыртқа шығарылды. Тағы 45 адам өз бетімен далаға шықты. Павлодар облысында жан түршігерлік қылмыс тіркелді. Өгей әке 7 жасар қыз балаға қатысты жыныстық әрекет жасаған. Қазір уақытта балаға психологиялық сараптама тағайындалды. Болған жағдай туралы тәртіп сақшыларына қыздың анасы хабарласып, ресми шағым түсірген. Сала мамандарының айтуынша, күдікті 40 жастағы Павлодар қаласының тұрғыны. Айта кетейік, бұл өңірде осы күзде орын алған екінші оқиға. Биылғы жыл басынан бері балаларға қатысты зорлық көрсету бойынша 26 қылмыс тіркелген. Аймақ бойынша педофилия Леяға бейім тұратын 35-55 жас аралығындағы 74 азамат есепке алынған. Қазіргі уақытта бұл дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 121-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Ерлі зайыптылар 2019 жылдың сәуірінен бері азаматтық некеде. Таразда тағы бір көп қабатты тұрғын үй отқа оранды. Оқиға қаладағы 2-ші ықшам ауданда болды. Үйдің шатыры өртеніп, қызыл жалын 900 шаршы метрге жуық жерді шарпыған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, тілсіз жауды ауыздықтауға 9 техника мен 50-ге тарта адам жұмылдырылған. Өрт сөндірушілер отпен 1,5 сағатқа жуық уақыт арпалысып, әрең өшірді. Айналасы толықтай қоршауға алынып, 80 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Оның 20-сы бала. Олар сол төңіректегі мектеп интернатқа орналастырылды. Петропавлда алкоголь өнімдерін жасайтын астыртын цех ашкереленді. Оңай олжаға кенелмек болғандар халық арасында кең танылған сауда белгілерінің атын жамылып, арақ пен коньякты қолдан жасап сатпақ болған. Дегенмен олардың құйтыртқы әрекеті жүзеге аспады. Арнайы жүргізілген жедел іздестіру шарасы барысында облыстық экономикалық тергеу департаментінің мамандары цехтің ішінен 22 мың ыдысқа қойылған 1100 литр арақ шарапты тәркіледі. Мұнымен қоса 33 қорапқа салынған акциздік маркалары
жоқ, ресейлік темекі өнімдері де анықталды. Қазір аталған дерекке қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 241-ші бабы 1-ші тармағына қатысты іс қозғалды. Жалпы жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында осындай екі факті тіркелген. Цехта санитарлық талаптар мүлдем сақталмаған, яғни арақ пен коньяққа су краннан қосылған. Жалпы тәркіленген алкоголь өнімдері 40 миллион теңгеге бағаланып отыр. Бүгінгі күні сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып, бұл іске қатысы бар деген күдіктілер іздестіріліп жатыр. Егер де олардың кінәсі толығымен дәлелденсе, оңай олжаға кенелмек болғандар 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. АқШ вице-президенті Майк Пенс пен мемлекеттік хатшы Майк Помпео Сирия бойынша шұғыл келіссөздер жүргізу үшін Түркияға аттанды. Вашингтон Анкараның күрд жасақтарына қарсы бастаған әскери операциясы жайлы талқыламақ. Дегенмен Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған америкалық шенеуніктерді қабылдай ма, жоқ па әзірге белгісіз. Бұған дейін ол Пенс пен кездесуден бас тартқан болатын. Еске сала кетейік, 9 қазан күні Ердоған Сирияның солтүстігінде бейбітшілік қайнары әскери операциясын бастағанын мәлімдеді. Ресми Анкараның мәліметінше мақсат өңірді күрд жасақтарынан тазалап, 2 миллион сириялық босқынды отанына көшіру делінген. Сирияның Грасалайн қаласынан 43 шақырым жерде орналасқан лагерден босқындар қауіпсіз жерге көшіп жатыр. Онда қазір 10 шақты отбасы ғана қалған. Мабрука лагеріне босқындар Дейр-аз-Зор қаласынан бастау қалап келген еді. Енді қауіпсіз жерге көштік пе дегенде түркиялық тараптың бомбалауына тап болды. Сөйтіп босқындар уақытша баспанасынан да тастап басқа жерге көшіп жатыр. Бүгінде лагерде қалғандар көмекке зәру екенін айтып дабыл қағуда. Қыста қалай күн көреміз деп алаңдаулы. Айта кетейік, Түркия тарапы бастаған әскери операция салдарынан өңірден 160 мың сириялық тұрғын баспанасын тастап бас сауғалауға мәжбүр болған. Италияда роботтың көмегімен теңіз түбінен 12 адамның жансыз денесі табылды. Олар өткен аптадағы қайық апатына жоғалып кеткен мигранттар болуы мүмкін. Іздестіру операциясы кезінде 60 метр тереңдікте жатқан қайықта табылған. Оқыс оқиға 7 қазанда Лампедуза аралының жағалауында болған еді. Ол кезде 50-ден астам мигрант мінген қайық суға кетіп, мамандар 22-сін құтқарып қалған. Бұған дейін 10 әйелдің жансыз денесі табылған болатын. Тағы 20 босқын үштігілі жоғалып кеткен еді. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.